Баршаңызға сәлем. Менің арнама қош келіпсіздер. Менің арнама тіркеліп, қолдап, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Біз ең алдымен бүгін жасайтынымыз қарын салат жасаймыз. Қарын салатқа піскен қарын, пияз және тәтті бұрыш, сәбіз, чеснок керек. Піскен қарынды осылай тураймыз. Қарынды ең алдымен бүрінен тазалап, суға қайнатып аламыз. Жұмсақ болу керек қарынымыз. Енді осылай қарынды ұзынша етіп турап аламыз. Сосын пиязымызды тураймыз ұзыншалап. Мендегі 2 пияз қолдандым. Осылай пиязымызды турап салатқа қосуға дайындаймыз. Пиязымызды турап алдық. Енді сәбізімізді осылай теркадан өткіземіз. Енді дайын қосатын қоспаларымыз. Енді табаға кішкене май құйып, қарынды саламыз. Осылай қарынды қуырып аламыз майға. Сосын 1 қасық соевый соус құямыз. Соевый соус құямыз. Сосын артынша кішкене тұз саламыз. Кішкене тұз саламыз. Одан кейін пиязымызды салып, қызарғанша қуырып аламыз. Бетін жауып 5 минутқа бұқтырып аламыз. Осылай пиязымыз өліп, сап-сары болып қуырылу керек. Сосын артынан сәбізімізді салып қуырып аламыз. Енді бұған қызыл бұрыш, қара бұрыш қоссаңыздар болады. Мен қара бұрыш қостым. Сосын ажигаға шамалы су құйып, салатымызды араластырып, бетін 1-2 минутқа жауып қоямыз. Суы тартылғанша жауып қоямыз. Біз оған дейін тәтті бұрышымызды осылай турап аламыз. Осылай тәтті бұрышымызды қосамыз. Мен чеснок қостым, 3-түйір. Қоссаңыз да болады, қоспасаңыз да болады. Әркімнің өз қалауы. Мен чеснок қостым. Осылай енді бұқтырылып, пиязы, сәбізі әдемі өліп тұр екен, әдемі болып пісіп, барлығы. Енді артынша осы тәтті бұрышымызды, чесногымызды саламыз. Ол бірден піседі, 3 минутта дайын болады. Осымен қарын салатымыз дайын. Достар, менің арнама тіркеліп қойыңыздар, тіркелмеген болсаңыздар. Өте көптеген рецепттер бар.